Жапония императоры жаңа үкімет құрамын бекті. Бұған дейін елдің премьер-министрі әрі билік басындағы либералды демократиялық партия көсімі Синзо Абе министрлер кабинетінің қайта құрып қабылдаған. Онда тек қорғаныс министрлігінің басшысы ауысқан. Акинори Это саяси қорларынан заң бұзушылықтар шығуына байланысты өз еркімен қызметінен кеткен. Демек, бұл ел үкіметінің басшысы абеномика деген атпен танымал саяси экономикалық бағытын өзгертпейді деген сөз дейді халықаралық сарапшылар.